ковид 19 инфекциясын жұқтырған нәрестенің жүрегіне ота жасалды туғанына небәрі 11 күн болған сәби түркістан облыстық балалар ауруханасына сайрамауданнан ауыр халде жеткізілген медициналық жедел жәрдем қызметімен жеткен шақалақтың дене қызуы көтеріліп ентігу белгілері болған ол бірден жансақтау бөліміне жатқызылды жүргізілген диагностикалық зерттеулердің нәтижелері нәрестеден туа біткен жүрек ахау белгілері анықталған жүрек қалқасының таралуынан бала өміріне қауіп болды дейді дәрігерлер оған қоса жаңа туған сәбидің пневмония мен коронавирус инфекциясына шалдыққаны анықталған облыстық балалар ауруханасының кардиохирургы алмат бейсалов жетекшілік еткен білікті дәрігерлер құрамы аса маңызды шешім қабылдап шұғыл түрде ота жасауға бел буды екі сағатқа созылған операция сәтті өтті бала аман отадан кейін бірден қан жүріп қан қысымы реттелді коронавирус инфекциясының таралуына жол бермесі үшін дәрігерлер операцияны арнайы ота залында емес дәл жансақтау бөлімінде жүргізген сәби әлі де сол жерде ем қабылдауда оған жеке дәргер, жеке медбике бектілген. бала өмірін арашылап қалған кардиохирург дәргер алмат Бисалып пен алмаз аширов және анестезиолог ақжол Абдраимов, реаниматолог дәргерлер ғабитжан исмайилов пен ерлан рахымовқа атаналары шексіз алғысын білдіруде